2013 жылдың мамыр айында Сочи Олимпиадасының қола жүлдегері Денис Тен бастаған мұз айдын шоу өткен болатын. Қаңтардың 8 мен 10 аралығында Балуан Шолақ атындағы спорт сарайында бұрынғысынан кем түспейтін мәнерлеп сырған аудан «Ледяное сердце» мұзды шоу өтеді. Қазіргі таңда аталмыш спорттық шараға қызу дайындық жүріп жатыр. Бұл қалалықтарға үлкен тарту болмақ, дайындығымыз жақсы. Осы шоу еліміздің мәнерлеп сырғанау спортының дамуына серпін береді деп ойлаймыз. Бұл қойылымға алматылық 25 бала мен ұлттық құраманың мүшелері қатысады. Мұзды шоу екі кезеңнен тұрады. Ең бастысы, біз осы жобаға бар ынта-жігермен дайындалдық.